Батыс Қазақстан облысында Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің Көкшетау техникалық институтының мамандары іс сапармен келді. Ондағы мақсат биылғы жылы мектеп бітіргелі отырған талапкерлерге орны жөнінде ақпарат беріп қойылатын талаптармен таныстыру. Айта кетейік, бұл елімізде министрлік жанынан жоғарғы білікті өрт сөндірушілер мен құтқарушыларды дайындайтын жалғыз оқу орны. Тегін білім алуға болатын институтқа түсу әр азаматтың арманы десек те болады. Бұл жөнінде толығырақ алдағы бейнематериалдан білейік. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен төтенше жағдай министрі Көкшетау техникалық институты аталған білім ордасының күндізгі оқу бөліміне 25 жасқа дейінгі азаматтардың түсуіне мүмкіндік бар. Ал 35 жасқа дейінгі жоғары кәсіби білімі жоқ азаматтар сырттай білім ала алады. Талапкерлерге қойылатын басты талап оқу үлгерімінің жақсы болуы, жоғары физикалық дайындық және денсаулығында еш кінәраттың болмауы. Бұған мектеп бітіргелі отырған ұландар оқу орны жөнінде түсірілген бейнефильмді тамашалап қанық болды. Көкшетау техникалық институтымыз осы төтенше жағдай министрлігінің саласында жалғыз жоғары білім беретін оқу орны болып саналады. Біз жыл сайын кем дегенде 100-ден асатын маман, жас маман, жас түлектерді дайындаймыз. Осы судан, өрт апатынан сақтау үшін, осы еліміздің құндылықты заттарды сақтау үшін, осындай бағытта жұмыс жасау үшін жас мамандар жыл сайын дайындалады. Бүгінгі келген мақсатымыз осы Орал қаласына алдын ала біздің талапкерлерімізді таныстыру. Алдында қандай мақсаттар бар, оқуға қандай ережелер қойылады. Институтта білім алу тегін, казармада тұрып оқитын студенттердің ішіп жемі мен киім кешегі мемлекет жанынан және арнайы шәкіртақы тағайындалған. Үздік шәкірттерге шетелде білімін тереңдетуге жолдама беріледі. Оқушылар мен ата-аналар өкілге тікелей сұрақтарын қойса, осындай жағдайда білім алу мүмкіндігі кездесуге келген талапкерлердің институтқа түсуге деген қызығушылығын арттыра түсті. Бар немді күшім салып отырмын. Енді ОБТ дейді, ОБТ-ны со дайындалып отырмын. Және де физикалық тұрғыдан жақсы болу керек. Сонда дайындық жүргізіп отырмын. Ата-анаға қиындық түсірмей оқисың. Онда жаңа киім береді, тамақ береді, жату орны бәрі төленеді. Және де келгеннен кейін жұмыс болады. Бұл тиімді деп ойлаймын. Оқу орнында өрт қауіпсіздігі инженері, азаматтық қорғаныс және төтенше жағдайдағы қорғаныс инженері мамандықтары бойынша оқытылады. Батыс Қазақстан облысынан 97 жылдан бастап Көкшетау техникалық институтының күндізгі бөлімінде 50 маман, сырттай бөлімінде 100-ден астам төтеншелік білім алыпты. Олар қазіргі таңда департамент жанында қызметтерін атқаруда. Эльмира Рахмешева, Алтынбек Майкенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.